Ең қатты жақсы көретін үш актрисаны айтшы. Қазақстанда ең үш жақсы көретін актриса. Бәрібір ма, айта берейін ба, любой ойыма? Мәссаған. Ешкім жақсы көрмейсің сен. Ең қатты жақсы көретін үш қазақ актерін айтшы. Қанат Әлжаппаров. Жоқ, мен сұрақ қоюшым. Не аласың мен? Маған не алмай ақ қойма. Керек емес маған. Төртеу айтсам бола ма? Сегізін айтшы. Берік Айтжанов, Әбілмансұр Серіков, Асқар Үрпеков, жаңа Шерхан Пірназар. Шерхан Пірназар. Сен қалай жақсы көретін адамдардың атын білесің? Маған қойшы осы сұрақты. Маған қойшы осы. Ең сүйікті актерларыңыз сіздің? Очау. Әбу Насыр Серіков. Әбу Насыр. Брэд Питт. Бля, мен ана кімді жақсы көремін ше? Актерлардан. Қайрат. Дэдпулды ойнайтын актер бар ғой. Ай, айтамадым. Не, аты да қиын бір. Зеландияның адамдарының аты. Иә, түсіндік, мықты актер негізі тоже. Санатсыз актер ғой. Ана Комментарий. Комментарий жазып кетіңізші. Сіздер комментарий жазып кетіңдер, кімді жақсы көресіздер.